Орыс драматургы Александр Островскийдің 200 жылдығына арналған байқау қорытындыланып, жеңімпаздар марапатталды. Шаталым бойынша өткен сында үздік рецензия иелері іріктеуден өткен болатын. Жастардың театр өнеріне деген қызығушылығын ояту, сөз саптау мәдениетін қалыптастыру байқаудың басты мақсаты. Сондай-ақ маңызды міндеттер қатарында драматургтың шығармашылығын кеңінен насихаттау да жатады. Өнер додасына қала мектептерінен 36 оқушы қатысты. Жарыс талабына сай олар алдымен спектакльдерге қатысып, кейін сол қойылымдарға рецензия жазды. Яғни актерлардың шеберлігіне сыни тұрғыда бағасын берді. Үздік пікір иелері театр сахнасында марапатқа ие болды. Они сделали полный разбор спектакля. Олар спектакльге терең сараптама жасаған. Кейбір жұмыстарға жоғарғы баға беруге болады. Соның ішінде қазақ мектептерінің оқушылары тыңғылықты талдауымен таңғалдырды. Яғни қысқа қайырмай әртістердің ойын жан-жақты ой елегінен өткізген. Шыны керек керемет әсер алдық. Келешекте осы жастарымыздан театр сыншылар шығар деп үміттенеміз. Өйткені елімізде бұл сала мамандары өте аз.